Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дізгінде Алмас Байдрахмана. Қосанайда өткен ғасырдағы өңіріміздегі халықтардың қуғын сүргінге ұшырауымен жер аударылуы туралы тың деректер жинақталатын монографияның екінші бөлімі баспаға дайындалуда. Мамандардың айтуынша, биылдың өзінде олар мұрағат материалдарының көмегімен қуғын сүргінге ұшыраған азаматтардың есімдерінің тізімін айтарлықтай кеңейткен. Бүгін арнайы конференцияда зерттеушілер осы тақырыпта табылған фактілерді талқылады. Ахмет Бетерсонов атына Қостанай өңірлік университетінде халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Оған Қостанай облысы әкімдігінің Қазақстан ардагерлер кеңесінің Қостанай облысы мұражайы мен мұрағатының өкілдері, университеттің профессорлық оқытушылық құрамы мен студенттер қатысты. Мұнда бірнеше сағат бойы офлайн және онлайн режимінде олар 20-шы ғасырдағы халықтарды қуғын сүргін және депортациялау тақырыптары бойынша зерттеу жұмыстары туралы әңгімелесті. Сержан Исмаилов қазіргі қызметі қуғын сүргінге ұшыраған азаматтар туралы құжаттарды зерттеу және ақпарат жинау болып табылатын топтарды басқарады және оның конференцияда баяндамасы да осы туралы болды. Материалдарды біртіндеп жинадық. Ұрпақтары қуғын сүргінге ұшырағандықтан құлақтардың балалары жұмысқа қалған, оларды сайлау құқығын айырған туралы қызықты материалдар бар. Колхоздар мен совхоздар жайлы мәліметтерді пайдаландық. Осы мәліметтердің барлығын алу үшін қостанайда зерттеушілер ең алдымен мұрағатқа барған. Мәселен, мамандар облысымыздың 12 аймағын аралап үлгерген. Олар сондай-ақ кейбір мәліметтер әлі құпия болып табылатын арнайы мұрағаттарға қол жеткізген. Зерттеу тобының тағы бір өкілі Әлібек Табулдинов атап өткендей, өткен ғасырдың 20-шы жылдарына бастап жүздеген репрессияға ұшырағандар қостанайға жөнелтілген. Олардың арасында өңірімізге белгілі тұлғалар да бар болған. Мәселен, 20-шы жылдардың аяғында КСР сыртқы істер министрі Вячеслав Молотовтың әйелі Полина Жемчужина осында болған. Қуғын сүргінге ұшырағандардың істерін зерттей отырып Әлібек Табулдинов өз үшін көптеген жаңалықтар ашқан. Жер аударылғандардың ісін зерттей келе отанға опасыз жасаған отбасы мүшелерінің осында жіберілген есіме қалыпты. Туыстары атақты тұлғалар Сталиннің төңірегінде алғашқы басшылар мен үшін бұл жаңалық болды. Қуғын сүргінге ұшырап Қостанай облысына жер аударылғандар туралы алынған тың деректердің барлығын зерттеушілер жинақтап, арнайы монографияда жариялауды көздеп отыр. Оның бірінші бөлімі, айта кету керек, өткен жылы жарық көрген. Қазақстанда 15 пен 17 жас аралығындағы қалалық автобустарда жеңілдікпен жүру енгізілуі мүмкін. Мәжіліс көлік туралы заңдағы осындай жаңашылдықты бірінші оқылымда мақұлдады. Сонымен қатар ұялы байланыс операторларына өз желілерін электр желілерінің бойына тарту ұсынылды. Депутаттардың айтуынша, бұл ауылды жерлердегі байланыс құнын төмендетуге де сапасын арттыруға да септігін тигізеді. Қазір мәжілісте заңдардағы тағы қандай жаңашылдықтар қаралып жатыр? Алдағы бейнематериалда. Мәжіліс көлік мәселелері туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Ол мысалы халықты әлеуметтік осал топтар үшін қоғамдық автомобиль көлігімен жүруге жеңілдік беретін нормаларды қарастырады. Осылайша алтын алқа, күміс алқа алқаларымен марапатталған көпбалалы аналардың тегін жол жүру құқығымен марапатталған қалалық және қала маңындағы көліктердегі нормалар заңдастырылады. 15 пен 18 жас аралығындағы тұлғалар өтемін 50% төлеп сатып алуға құқылы. Жергілікті деңгейде бір жерден беріледі, бір жерде жоқ. Сондықтан біз оны бір жерден қамтамасыз етуді шештік. Сонымен қатар Альберт Рау атап өткендей, жаңашылдықтардың қатарында әуе компанияларының рейстерін кешігуін орын толтыруда бар. Жолаушы жөнелтілігіне әрбір сағат үшін билет құны 3% қайтарылады, бірақ өтемақы сомасы билет бағасынан аспауы керек. Ал шекарадағы ауыр жүк көліктеріне шекара өткелінде уақытын брондай алады. Бұл депутаттың пікірінше шекара бекеттерінде кезектерді айтарлықтай азайтуы мүмкін. Сонымен қатар мәжіліс инновацияларды ынталандыру, цифрландыруды дамыту және ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ету туралы заң жобасын екінші оқылымда мақұлдады. Бұл туралы депутат Екатерина Смышляева түсіндіргенде, ұялы байланыс су операторлардың байланыс кабельдерін тарату үшін әуе электр желілерін пайдалану құқығы қарастырады. Ол не шешеді? Бұл біздің ұялы байланыс операторларына жердегіге қарағанда қол жетімді ауа арқылы арналарды тартуға мүмкіндік берек. Ал бұл ауылдық елді мекендермен байланыс сапасы мәселесін шеше алады. Тағы бір жаңалық, еліміздің әрбір нүктесіндегі желілердің қол жетімділігін, жиіліктердің таралуын және байланыс сапасын көрсететін цифрлық телекоммуникация картасын жасау. Оның көмегімен еліміздің әрбір тұрғыны нақты байланыс сапасын мәлімделгенімен салыстыра алады. Сондай-ақ шалғай елді мекендерді байланыс пен интернетпен қамтудың өсу қарқынын қадағалай алады. Алайда біз бұл жаңалықтарды осы уақытқа дейін ресми түрде заңмен бекітілмегенін атап өтеміз. Шаңғы базасы енді жер асты суларына толмайды. Еске салайық, шаңғы базасының ғимаратында орналасқан жоғары спорт шеберлігі мектебінің бапкері жағдайды ретке келтіруге көмектесуін өтініп редакциямызға хабарласқан болатын. Ұзақ уақыт бойы сорғы ақауы салдарынан гараж мен ғимараттың өзін жер асты сулары басып қалды. Мәселені жаңа сорғы сатып алу арқылы шешудің реті келді.
Естеріңізге сала кетейік, біздің теледидар жаңалықтар редакциясына қалыптасқан жағдайды түсінуге көмектесудің жоғары спорт шеберлігі мектебінің жаттықтырушысы Олег Бушмакин жүгінді. Бір уақытта бірнеше мектеп орналасқан шаңғы базасының ғимараты шамамен 2 апта бойы жерасты суларымен су астында қалды. Суға қыста жылды тазартуға қажет техника мен спорт жабдықтары орналасқан киім ауыстыратын бөлме бір гаражда батқан. Жаттығу үшін спортшылар шалшық сулардан өтуге мәжбүр болған. Нөмір 2 спорт мектебі басшысының орынбасары айтып өткендей, жағдайды шешуге мүмкіндік туған екен. Мердігердің көлігі келіп қарыз құдығын тазалады, кейін сантехник тіркеп, қалтқы жүйесі бар сорға орнатты. Сорғы жұмыс дегенде қалтқы принципі бойынша жұмыс істейді, яғни белгілі бір деңгейде одан сорып шығады, содан кейін ол өшеді. Яғни мердігердің кепілдіктері бойынша жүйе теориялық түрде ұзақ уақыт жұмыс істеуі тиіс. Су тасқынына себепкер болған алдыңғы сорғы қалқымалы жүйенің бұзылуынан істен шыққан, яғни тұрақты жүктелмелермен үздіксіз жұмыс істеген. Мердігер спорт мектебінің мекемесінің басшылығына осылай түсіндірген, сорғы жаңа болды. Дәліз бен киім ауыстыратын бөлменің еден қазір құрғақ, қабырғалары су ағып тұрған жоқ, бірақ салдары қалды. Абай Молдахметов сендіргенде косметикалық жөндеу жұмыстары мердігерлер есебінен жүргізілетін болады. Біз мерзімдерді белгілеген жоқпыз, бірақ бәрібір бұл біздің назарымызда болады. Аталмыш сатты бақылап отырамыз. Ең басты аздап кептіру. Олар айтқандай, жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін әлі дымқыл бар. Болашақта бұл мәселені түзетеміз. Мектеп басшылығы бұл мәселені бақылауда ұстауға уәде берді. Сорғының жұмыста осы қатарда болады. Яғни балалар мен жаттықтырушылар ұжымы коммуналдық мәселеге алаңдамай спортпен айналыса алулары үшін. Қазір жарнама, сәлден кейін жолығамыз. Қостанай облысы ішкі істер департаментінің есірткі қылмысына қарсы күрес басқармасының қызметкерлері бір айын күшейтілген профилактикаға арнамақ. Күн сайын тұрғындарды салауатты өмір салтына баулу және заңсыз заттардың айналымына қарсы тұруға бағытталған акциялар өткізілетін болады. Бүгін дене шынықтыру және спорт басқармасының қолдауымен жас спортшылармен жай ғана қос доңғалақты көлікті ұнататын велошабандоздар колоннасы бүкіл облыс орталығын аралап өтті. Жаттықтырушылар мен полицияның бақылауымен старт алдында дене шынықтыру. Қостанай қаласының нөмірі бірінші балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің оқушылары есірткіге бірге қарсы мұзранмен өткен велошерудің қатысушылары болды. Акцияға жас спортшылармен бірге қаланың әбден жетілген тұрғындары да қатысты. Олардың ең үлкені 73 жастағы Серікбай Жиеналин. Оның 60 жылы велосипедпен тығыз байланысты. Жастайымнан велоспортпен айналыстым. 60 жылдан бері велосипедтемін. Қазір мен Қостанай велоқоғамының мүшесімін. Біз 20 адамбыз. Мен жастарға қараймын. Әрине, олардың қазірдің өзінде есірткіге жол жоқ. Ең маңызды нәрсе екенін түсінгендері өте жақсы. Қазір әр екінші адам насыбай тартып темекі шегіп жатады. Әсіресе қыздар бұл қатарда көп дер едім. Әрине, мен оларға бас тарту керек деп кеңес берер едім. Қостанайдың 2000-нан астам тұрғыны қазір нашақорлық диагнозымен есептерде деп хабарлайды полицейлер. Соңғы 5 жылда нашақорлар саны жыл сайын 15-20 адамға азайып келеді. Оның ішінде есеп берушілердің қатары көбеймеу үшін есірткі қылмысына қарсы күрес департаментінің қызметкерлері халықаралық нашақорлыққа қарсы күрес күніне орай ай сайынғы акцияны бастады. Іс шаралар 27 мамырдан 26 маусым ауысымға дейін, яғни бір айға созылады. Бұлайда күн сайын іс шаралар болады. Мысалы, дүйсенбі күні біз дәрі-дәрмек жарнамасын жаппай бояуды жоспарлады. Содан кейін бізде спорт есірткіге қарсы ұран мен шағын футбол бар. Спорттық шараның тағы бір ұйымдастырушы дене шынықтыру және спорт басқармасы 2022 жылға нашақорлықтың алдын алуға облыстық бюджеттен 18 миллион теңгеден астам қаражат бөлінген. 26 маусымда тура бір айдан кейін Қостанай қаласының орталығында үлкен мерекелік концертіміз болады. Баршаңызды шақырамын. Сіздерді бүгінгі мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сізге спорттық табыстар, зор денсаулық тілеймін. Акцияға барлығы 100-ден астам қала тұрғыны қатысты. Полиция патрульдерінің сүйемелдеуімен велосипедшілер колоннасы бүкіл қаланың неке сарайынан Қашы көшесінде тәуелсіздіктің 25 жылдығы саябағына дейін жүріп өтті. Сырттан келген бақылаушыға жүгірудің не туралы екенін түсіну оңай болған шығар, себебі барлық қатысушылар есірткіге жол жоқ деген жазуы бар жейделерді киген. Үстіміздегі жылдың 9 мамырында болған өрт салдарынан тұрғын үйлері өртеніп немесе зақымданған қостанайлықтар 150 миллион теңгеден астам өтемақы алды. Төлем мөлшері жер учаскесінің көлеміне тікелей байланысты болды. Сондықтан барлық адамдар үшін сомалар әртүрлі. Мысалы, бұл ақшаға біреулер үй, ал біреулер пәтер сатып алды. Сергей Мининің жанұясы 9 мамыр күні үйлер бірнеше минутта жанып кеткен өрт туралы естеліктерін мәңгілік жадыларында сақтайтынын айтады. Үйесі үйден құжаттарын ғана алып, иттің бауын шешіп, анасы мен қызын алып шығуға үлгергендігіне тоқталды. Одан әрі көзден тоқтамай аққан жас болды. Әрі қарай қалай өмір сүреміз, бәрін бастау керек деген ойлар тұрды. Сол сәтте басқа ешқандай ой болған жоқ. Бүгін қайғылы оқиғадан бірнеше апта өткен соң Сергей жаңа үйге орналасып жатыр. Төлеген өтемақы арқылы осы үйді сатып алған мүмкіндік туды деп белгілеп кетті зардап шегуші. Мынау біздің кіреберіс бөлме.
бізде әрине бой үреткен жоқпыз, ас үйде бар. Бізге ас үй жиһазын, газ плитаны және кір жуғыш машинаны қалдырған. Сергейдің айтуынша, аумағы бойынша үй өртеніп кеткен үйден кішірек, бірақ жер төлімінің өзгерлік 400-тыққа тен. Ер адам ұзақ қалт бойы зей үздейік мекен өтемақыға ақша аудара салысымен сомас жағынан бірінші қолайсыз сатып алған мойындады. Қазір қоныстанып жатыр. Александр Касалапов жаңа үй пәтер сатып алдында ұзақ уақыт ойланбапты. Оның отбасы, яғни бұл жеті адам өрттен кейін баспанасы қалған. Алған өтемақыларын олар үш бөлмелі пәтер аламыз деп шешім қабылдапты. Мен пәтер сатып алдым, бірақ жөндеусіз. Несие алуға тура келді. Екі бөлмелі пәтер бізге жеткіліксіз. Бұрынғы үйімізде үш бөлме болатын, тағы кіреберіс бөлмесі бар еді. Енді пәтер алу үшін тағы несие ендік. Жаңа пәтердегі жөндеу жұмыстарын Касалаповтар өз күштерімен жасады. Отағасы маусым айының ортасында осында көшкісі келетінін айтады. Еске салайық, Қостанай қаласы әкімдігінің мәліметінше, қазір өрттен зардап шеккендерге жалпы сомасы 150 миллион теңгеден астам өтемақы төленеді. Александр Касалапов, Сергей Минин атап өткендей, бұл мәселе тез шешілді. Олар нәтижеге және көрсетілген көмекке қанағаттанды. Бұл үшін олар бастарынан түскен бақытсыздықтарынан айналып өтпеген барлық қостанайлықтарға алғыстарын айтуда. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.